5G байланыс әзірге корейліктер үшін ғана қол жетімді. 10 гигабайттық интернет жылдам ақпар алмасу қолданушыға қажет пе? Желідегі құпиялық, ақыш үкіметі анонимді қосымшаның қолданушыларын бақылауға алған. Бәріңе сәлем. Ранет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабарды ұялы байланыстың жаңа стандарты туралы ақпардан бастаймыз. Осы күндері оңтүстік Корейдің Пусан қаласында World IT Show 2014 халықаралық көрмесі өтіп жатыр. Шараны ұйымдастырушылар шынында да таң қалдырды. Корейдің SK Telecom деп аталатын ең ірі компаниясы Samsung корпорациясымен бірлесіп жасаған жобасын ұсынды. Олар мобильді байланыстың жаңа буынын таныстырды. Пусанда өткен көрмеде жаңа байланыстың мүмкіндігі сыналды. 5G оған дейінгі үлгіден 50 есе жылдам болып шықты. Егер 4G арқылы мәліметті секундына 75 мегабит жылдамдықпен жіберуге болса, SK Telecom мен Samsung бұл жылдамдықты 3700-ге жеткізіп отыр. Енді еш кідірместен буферизацияны күтпей-ақ Ultra HD форматындағы видеоны онлайн қарауға болады. Болжам бойынша 5-ші буындағы байланыстың мүмкіндігі 2018 жылы Пхенчхан қаласында өтетін Олимпиада ойындарында сыналады. Ал қызмет түрі толығымен 2020 жылдан бастап қолданушыға жол тартуы тиіс. Заманауи адам үшін мобильді байланыстың өзі аздық етеді. Сол корейлік құрастырушылар сым арқылы берілетін интернеттің жаңа стандартын ұсынып отыр. Ол да қазір қолданыстағы үлгіден 10 есе жылдам. Нақтырақ айтсақ, секундына 1 гигабайт мәлімет жіберуге болады. Телекоммуникациялық компаниялардың жанында адам аз. Себебі бұл сала компьютерлік ойындар мен роботтар секілді адамды баурап үлгерген жоқ әлі. Алайда мұндағы сандарға көз жүгіртсек, шынында да таң қалдырарлық. Мәселен, жоғары сапалы фильмді қатты дискке жүктеп алу үшін 10 секунд жеткілікті. Соның өзі қанағаты жоқ құрастырушыларды тоқтатпайды. Ендеше ең жылдам интернетті алайық. Ол бүгінде секундына 100 мегабайт жылдамдықпен беріледі. Бұл санды 100-ге көбейтеміз. Сөйтсек, 10 гигабайттық интернеттің де ауылы алыс емес екен. Бұған Корея Телеком қол жеткізген. Әзірге қарапайым қолданушылар үшін мұндай жылдамдық елес немесе арман болып қала бермек. Маркетологтардың айтуынша, жылдам интернетке деген сұраныс төмен. Жағдайдың қалай өрбитінін уақыт көрсетер. Ендеше интернеттің заманауи стандарттар арқылы жүктелген сапалы фильмді соңғы үлгідегі заманауи теледидардан тамашалау керек. Бұл өнім тіпті 5 мм болатын смартфоннан да жұқа болып табылады. Мұндай теледидарды LG компаниясы ұсынып отыр. Дисплейдің сапасы Ultra HD десе, пикселдер санын айтуда қажетсіз болып қалады. Оның үстіне экран Ultra OLED TV технологиясы бойынша жасалған. Болашақтың интернетін шолып өткен соң, бүгінгі ғаламтордың жағдайына көз жүгіртейік. Бұл жолы ақыш үкіметінің кезекті тыңшылық әрекеті әшкере болған. Бұлар енді өз азаматтарын қойып, жер жаһанды бақылауға көшкенге ұқсайды. Осы ретте ұлттық қауіпсіздік қызметкерлерінің сыбайластары құпия қосымша жасап шығарған компанияның да былығын атап өту керек. Уиспер аппалеті негізінен құпия түрде сырыңмен бөлісуге мүмкіндік беретін бағдарлама еді. Мұндағы қолданушылар хабарламаны орналастырғанымен, басқалары автора жазған адамның мекен жайынан бейхабар болатын. Бұл да қосымшаны жарнамалау мақсатында айтылған ба дедік. Guardian тілшілері жазғандай, Уиспер әкімшілігі де ақштың арнайы қызметімен байланысы бар. Нәтижесінде анонимді сервиске онлайн құпиясын жариялаған адамның аты жөнін, оның мекен жайы америкалық тыңшылардың қолына түсетін көрінеді. Әлеуметтік желі әсіресе әскерилер арасында кең танымал, себебі олар Facebook пен Twitter-ге жаза алмайтын ақпармен осы алаңда бөлісетін еді. Нәтижесінде америкалық тыңшылар бәрін бақылап отырады екен. Арнайы қызмет өкілдері бар болғаны сұрау жіберу арқылы әскерилер ірі компаниялардың қызметкерлері мен шенеуніктердің жазбаларына үңіле алады. Әзірге осы, сондай-ақ әрбір шығарылым 24kz сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық.